татлы тушлер мевсімі. Бір қартның дор тоғылы. Екінші қысым. Күнлерден бір күн, қыз бабасының янына келгенде, бабасының башы ашаға салынып тұрғаныны көре ве ондан. «Бабам, бабам, сізге не олды я? Башыңыз ағыра мы йоқса?» деп сорай. «Йоқ, қызым, менім іч бір ерім ағырмай. Падишаларының оқыллары сені озеріне алып оламағанлары ічін маңа душман олдылар. Маңа қаршы дженг илян әті джеклер», дей. Қыз өз бабасына өгіт беріп. «Қорқманыз, сізін киеваныз оларының әпісінден қиметленір. У дүнияда олған аскерлерінің әпісіні бір өзі айдап, чықар». Киевні қайнатасының янына чағыралар. Киеві қылыч, қама тақына, атына мініп кете, дос тоғыру падишаның янына кіре. Кіргенінен, «Вай, бабам, не үшін башыңыз салынды я?» дей. «Не үшін салынмасын, балам? Бұтын падишалар маңа қаршы аскер азырлайлар». Киев шу ерде падишаға жевап оларақ. «Сіз іч бір шейден қорқмаңыз. Маңа сіздің аскерлеріңізді керекмей. Мен бір озым, оларының епісіні қырып чықарырым». Дей. Ләкін падиша Киевіне инанмай, кенеді аскерлеріні алып, дженке кете. Душманға яқыдылашқанда Киеві. «Сіз чадыр қорып тұрыңыз. Мен бір барып бақайым», дей. Падишадан айрылып кете, қартының оғылларындан алған жүбені киеді, дженк етмеге башлай. Аскерлеріні қыйыр-чайыр еті. О, аскерлерінің падишалары зорнен қачып құртуралар. Киев келген бұл аскерлер жиымыны дарқатып, қайнатасының янына келе, вебір чоқ аш суф пашырып, фақыр фуқареге өлештіре. Екінші күні бір да дженке кетелер. Кенеді еніп қайталар. Үшінші күні бір да дженке кетелер. Енілген падишалар, еніджі падишаның тылсымы бардыр, деп түшіне башлайлар. Бұтын құрқалардан сорайлар, бірісі падишаның тылсымыны айтып оламай. Құртқаларының ән қартына енілген падишалар. «Ағызыны толдырып, алтын істе, ләкін тек доғрысыны айт», дейлер. Құртқа разы ола, ве падишаларыны енген падишаның киеві қайтачақ елінде, бұйық бір тыйнақның янында бекле ботура. Падишаның киеві аскерлерінен берабер, еніш қазанып қайтқанда, елдекі бұйық тыйнақның янында атларға суф ічірмек ічін тоқтай. Аскерлер тыйнаққа жуынмаға түшелер. Бұ вақыт құртқа суф түбінден ялдап келіп, енішлер қазанған падишаның киевіні боғып өлдіре. Аскерлер бұ ішіні падишаға насыл етіп айтайжақларыны білмейлер. Олар өз араларындан киевке ошаған аскерінің біріне киевнің ұрбаларыны кидірелерді, оны падишаның чадырына киевде алып кетелер. Киевнің ұрбаларыны киген аскер, Киев оны падишаға өз енішлеріні айта. «Падиша, ерулғандырсын балым, бар өз евіне де юқла», дей. Киев ұрбасыны киген аскер евге барып, қапыны қаға. Қызы қапыны ачмай. «Әр вақыт кіргенің күбі қырмысқа ол да кір», дей. Киев олып келген аскер бұ ішіні япамай, кенеді қапыны қаға. «Қырмызға олып, кірмесін арслан ол, қапыны барлады кір», дей. Аскер бұрда қақмаға мәжбұр ола. Қыз: «Тап олмаса, қартал құш ол да, жағарақтан туш», дей. Аскер шаша-шашмалай, не апачағыны білмей. «Инсандан қырмызға арслан қартал олыр мұ?» деп сорай.
қыз келген әскерге. Оле олса, саба келерсің, дей кері қайтара. Қыз шу ерден бабасына келеді. Бабам, күйеуіңіз келді ме я? Әбетте келді, деп жауап бере баба. Йоқ, бабам, о күйеуде келді, башқа бірісі олса керек. Падиша бұтын әскерлерінің топланмаларының емірі. Киевнің қыдыралар тапалмайлар. Әскерлер бұндан соң Киевнің суфға батқаныны айталар. Қыз аман алтындан 5-10 алма яптырады, тыйнаққа кеті. Тыйнақ четінде тұрып, «Менім қожамны сен алдың мы? Бер оны!» деп бағыра. Тыйнақ, «Әбетті мен алдым!» деп жауап бере. «Сен оны берсен, мен саңа алтындан алма берірім!» Тыйнақ киеві башта башына қадар, ондан соң беліне қадар чықарып костере. «Бір алмада атайым, бұтын мүчесіні костерірсің ма?» «Авучының ечересінде алма олғаныны костер, соң сенің істегінні япарым!» Қыз алмаларын костере, алмалар авучу ічінден ұчады кетелер. Шай етіп Тыйнақ қызны тартып ала. Ләкін киев құртылып қача. Падишаның янына келе, падишаға қызның Тыйнақта қалғанына айта. Падиша: «Енді қызны Тыйнақтан алмақ мүмкін олмас. Оның үчін сен қайсы падишаның қызыны істесен, оны алып берірім». «Йоқ, бабам, о қадын олып мені құртарды да, мен әр олып оны құртарып оламай жағым мы?» Киев шу ерден екі торба алтын алады, атқа мені Тыйнаққа кете. Татлы түшлер мевсімі.